Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Төлеген Мұхамеджанов, композитор. Кішкентай ғана қазақ ауылында дүниеге келдім. Әкем Нұрсейітов Мұхамеджан сол ауылдың сельсоветтің бастығы бола тұрды. Анам Забиева Сапура өзінің әкесінің атында қалды фамилиясы. Сол анам жалпы библиотекада жұмыс істейді. Енді былай айтқанда ауылдың интеллигенциясының отбасында өмірге келіп өстім. Жалпы енді әкемнің әрине мен жалпы тәрбиеме қосқан үлесін сол әкелік өзінің өмірімен сіңірді. Ең бірінші өзі ерекше сондай бір байсалды адам болатұғын, сонымен бірге өте талантты домбыра шертіп ән айтады, керемет. Сол менің ең бірінші жалпы музыка саласында қалған әсерім сол әкемнің дауысынан. Ылғи үйге қонақ келгенде бір жерге барғанымызда әкем домбыра алып қолына ән салады. Сол есімнен кетпейді, осы күнге дейін мен құлағымда әкемнің дауысы, әкемнің әншілігі. Сонымен бірге әрине әкем сондай өнерлі адам болғаннан кейін қашанда ортаның қай орта болса да соның ортасында орта болатұғын өзінше, иә. Сондықтан мен сондай өнерлі отбасында өніп өстім. Менің әкем анамнан 20 жас үлкен болды. Әкемнің анамның алдында екі зайыбы болған. Менің бірінші зайыбымнан Кәрім деген ағамыз дүниеге келген. Мен анамнан бір жас кіші. Сол үлкен ағам Кәрім өте талантты азамат болған екен. Мысалы, музыка саласында өлең жазған, осы Қазақстандағы ең керемет газеттердің журналында өлеңдер шыққан кезінде 40-шы жылдары. 38-39 жылдары. Сонымен 42-ші жылы Сталинградтың түбінде қайтыс болды. Отан соғысында 42-ші жылы Сталинград түбінде қайтыс болды. Сол Сталинград түбінде қайтыс болғаннан кейін сол ағамның жалпы есімін қолдап маған сталинградтықтар, волгоградтықтар медаль берген Сталинград үшін деген. Ал екінші зайыбынан Бәуездаған ағам болды. Ол кісі екінші зайыб өмірден жалпы кеткен, сондықтан оны Бәуез ағам бірге болдық біз. Енді мен анам үшінші зайыбы әкемнің. Әкем жалпы енді өте сымбатты адам болған, көк көз. Мен енді жалпы анама ұқсайын да, анам қара торы. Ал әкеміз аққұба келген көк көз қазақ болған. Өте сымбатты, сондай денелі. Жалпы енді әрине әкем мықты азамат болғаннан кейін өзінен 20 жас кіші келешекті алған ғой анамызды. Жалпы осындай мысалы ерлі-зайыпты арасында көптеген жас айырмашылығы болса, жалпы балаларға жаман болмайды дейді де, сондықтан да болуы мүмкін. Ал енді анам болатұғын болса, анам өте бір сондай қарапайым, өте жұмсақ адам болатұғын. Жұмсақтығы айтарлықтай кезінен қарындасымыздың ұлын қолға алды. Сол ұлын қолға алғанда енді кішкентай бала біз есеген кезіміз. Сол кезде кейде бала бірдеме жасап қойса, сонда енді өзінше ашуланған ма анамның түрі. Сонан кейін бүйтеді, дейді де сонан кейін келіп оны сипайды. Бағанағы ашуланған түрі анамның. Бірақ маған шын айтқанда анамның шыдамдылығы, өмірдің сол қиыншылық кезеңдердегі шыдамдылығы мен анамның менің
ешқашан есімнен кетпес. Әкем кеткеннен кейін біз жетімсіреп қалдық. Әкем енді совет бастығы болды. Сондықтан әкем кеткеннен кейін анамды жұмыс қалмай қойды. Ешқан жерге. Енді ауылда бастық болғаннан кейін біреулер енді әртүрлі көзқараспен қараған болу керек біздің отбасымызға. Анамды енайға қарама-қарсы тұрған құлыққа бұл борышшы ретінде алмай алды. Уборщица ретінде. Сонда есімнен кетпейді. Таңертең отырмыз да сырғаның басында жейтін тамағымыз жоқ. Анам қысылғаннан кейін жылап жіберді. Мен ол кезде сол 13 төмен бе? Сол 5 жасар менің кіші қарындасым 8-де, інім 6-да, үшеуміз отырмыз. Жейтін тамақ жоқ. Анам жылап отыр. Көз алдымда осыны көрдім. Содан кейін анам бәрін тастап районға барып, аудандық партия комитетінің төрағасына кіріп, жағдайды айтып, өзі коммунист анам. Содан кейін анама жалпы жұмыс бергенде ауылда балабақша салынатын болған кезде сол балабақшаны салуын тапсырмасын береді аудан. Сол бағанағы балабақшаның бастығы болып, анам жоқ нәрседен екі этажды балабақшаны соғады өзі. Сол балабақшаны басқарады анам кейін. Ол енді үшін айтқанда жігерлігі біріншіден, іскерлігі, баяғы үйде отырған әйел ғой, библиотекада істеді, жалпы үйде отырған, жұмыссыз қалып бір уақытта балабақшаны басқарып, екі этажды керемет зәулім балабақшаны салады анам. Содан кейін кейіннен енді әрине бізде мектеп, мен орысша класқа барғаннан кейін 9-шы класқа келгенде орыс мектебі жабылып қалды. Біз қазақ болдық қой. 9-шы класстан кейін айналдырған 7 оқушы болатынбыз бір класта. Орыс класын жауып тастағаннан кейін енді мен бір жерде оқуым керек қой. Сонымен анам мені сүйремелеп Семейге апарып, соның барлығын анам шешіп жүр. Апарып мені екінші школ-интернат орыс тілінде соған орналастырдым. Мен 2 жыл содан кейін школ-интернатта тұрып оқыдым. Кейіннен енді жалпы ананың жалпы қайына болмасын, әрине енді баласына не ғұрым көмектескісі келетті. Содан кейін мен құдай салмасын мектепті бітірейін деген жылы мен бір өнер жас өнерлерін әлгі байқау болады ғой қалалық. Соған қатысып менің даусымды керемет бағалап музыкалық училищеге вокал отделениесіне шақырған кезінде анам рұқсатын бермей қойып мен тарих факультетіне барасың деп сондай тұрып алған кезеңі болды. Мен музыкаға қарсы болдым. Ол керемет енді музыкаға қарсы болып не оның ішіне өншен бірін жынды ойын сауықтың ішіне барасың жоқ сен жақсы білім алуың керек деп сөйтіп мен тарих факультетін бітіргем. Анамның жалпы айтқан жолына көніп. Кейіннен мен енді консерваторияның дайындық курсына түсем ғой 25 жасында. 25 жаста енді жалпы үлкен азаматпын ғой. Әлгі тепсе-темір өтін кезеңім. Сен ауылға келгенде каникулға келем ғой енді консерваторияның дайындық нөлевой курсындамын 25 жасында. Жоғарғы дәрежелі білімім бар. Бәрін тастап 300-дей рубль алатұғым. Соның бәрін тастап 20 рубльге отырған кезеңім. Вообще жалпы енді анам соған көнді. Көнгенін қойып, мен келіп ауылға келгеннен кейін анам ауылда болсын деп, енді 2 ай демалысымыз бар ғой. Ауылда болсын, сол қолын музыкалық аспаптан үзбесін деп, үйдегі жалғыз сиырын сатып, маған пианино алып берген. Бағанағы менің анам, мені жалпы анау музыкалық училищеге бармайсың деген анам мен солдан дайындық курсында оқып жүрген кезінде жалғыз сиырын сатып маған пианино алып берген анам. Енді бұдан артық қандай тәрбие? Жалпы нағыз аналық өзінің қызметін атқарып өтті анам. Бір ерекше сондай асыл адам болатұғын. Ана болса сонымен анамдай болсын. Жалпы енді мен ойлаймын, әкемнен де, анамнан да кейбір сол мінездерін өзімнің мінезіме алғандаймын.
біріншіден дәрені мен өзім жұмсақ адаммын. Жұмсақ болып сенген біреуді аяп кету, біреуге қол ұшын беру деген анамнан келген болу керек. Ал мына іскерлік, менде іскерлік те бар, мен қала әкімінің орынбасары да болдым. Екі опера театрында бастығы болдым. Кейіннен жалпы осындай жұмыстарда болғанда мен ойлаймын, сол әкімнің қонған мінездері болуы мүмкін. Өткенде шешім қабылдау, ол енді мен жалпы өте жылдам қабылдаймын шешімді. Көпке бармаймын. Мен өте бұлай өзім ойласам, осы дұрыс қой деп, бір осы қолыма қалсын шешімді қабылдаймын. Өткенде жалпы көп талғаныспен кететін болсаң, онда сен адасып та кетуің мүмкін. Қазақтың сөзі бар ғой, көп таңдаған тазға жолығады. Сол секілді бірден жалпы адам шешімді бұлай өзі сезсе, сезінсе дұрыс екенде бірден қабылдау керек. Әлгі Шыңғыс ханның айтқаны бар ғой, әлгі қорықсаң жасама, жасасаң қорықпа деп. Сондықтан мен өзім ойлаймын, осындай бір мінезім бар, ол сол әкеммен жұққан болу керек. Өйткені әкем шыққанда үлкен бастық болмаса да сәл ел басқарды. Ол кезде совет үкіметі кезінде барлығы қатаң болатұғын. Енді ондай қызмет атқарушы міндетті түрде сен өзіңді өзің көрсетуің керек болды. Ол сондай кезең болды ғой. Сондықтан мен ойлаймын, осылай болған шығар. Ал жалпы мен сезімтал адаммын. Сезімталдығым сол анамнан келген болу керек. Өйткені анам сондай, бағана көрсеттім ғой бір. Мен өзімді сол едім. Кейде былай құдай салмасын асыра сілтегім келеді, бірақ сондай бір кішкентай бір ар жағында торымыз болады да, сені тоқтатады, жұбатады, жұмсартады. Сондықтан мен әкемнен де, шешемнен де, мен ойлаймын, жаман емес, жақсы қасиеттерін алған болуым керек. Әрине, бала болғаннан кейін кейде өкпелейсің, өкпелеп қалады бұны. Немене өкпелейтінімді білмеймін, өкпелегенде мен өзі кішкентай ғана ауыл ғой, біздің көшеміз біткеннен кейін айдала. Сонымен былай көшеден жүгіріп кеткен кейін жолдан ар жағына шығып кеткен айдала жүгіріп барып құдай салмасын жататұғын. Өкпелеу өзімше. Сонда ептеп сон кейін өкпе басылып үйге қайтатұғын. Сонда қызықты. Сонда мен не әкем, не шешем сол бағанағы менің өкпелеп кеткенімді байқамағандай болады да. Былай егерде алгерде мені бүйтіп қысып қайда не, онда қалай болады құдай біледі. Соны байқамандай, бұлай ішін бұлай жылы көзімен қарайды, үндемейді. Не әкем, не анам мені сабап, бүйтіп, сүйтіп, құдай салмасын ондай болған жоқ. Мүмкін осының барлығы бір сауып өткен шығар. Осының барлығы саған қатты әсер етеді. Өйткені баланы тек қана бұлай қысып ұстасаң, ылғи бүйтіп тұрсаң, сен неге бүйттің, сен неге сүйттің, одан мысалы қандай не шығар еді құдай біледі. Мені мүмкін басып тастар меді. Мен мысалы мендік деген сезінімді. Мәселен, мен қазір өмір жасыма қарасам, мен әкемнен көбірек өмір сүріппін. Мысалы, шынында әкемді мысалы көрген кезіндегі азаматтарда мен жастау болған кезінде Матаев Хафиз деген ағамыз Семей жақта өте абыройлы Абай ауданының райком партиясының бірінші хатшысы болды. Өте абыройлы азамат. Сол кісі мысалы мені көргенде әкеммен бірге жұмыс істеді ғой, көрші болды ғой. Ой, қалай мені қадірлейді ғой, балам деп. Сол баяғы мен әкемнің ол кісіге әсер еткен. Мысалы осының барлығы әрине сенің әкеңнің кезінде өмір арқылы сол кісін қалдырған ізі арқылы сен өзіне бір абырой тауып жатасың да. Анам да солай. Анам шынында бір керемет ана болған адам. Мен анамды әрине, әрбір адамға ананың орны ерекше ғой. Әрбір адамға. Әрбір адамға өзінің анасынан артық ана болмайды. Өзінің анасынан артық адам болмайды. Сондықтан мен де сол анамды мысалы осылай қадірлеймін, еске аламын. Жалпы бәрі көз алдында ғой.